тарих ағай 1992 жыл керей мен жәнібек хандар бастаған абылай хан аңсаған исатай тайманұлы тұрмысып әлихан көксеген тәуелсіздігімізге қазақ елі жетіп ең соңғы егемендігімізді білдіретін рәміздеріміз бектілген жыл болды құрметті достар видеоның соңына дейін көріп бағасын бере кетіңіздер бүгін ұлттық рәміздердің қалай бекітілгені туралы айтып беретін боламын 1992 жылы алдымен мемлекеттік символиканы дайындау бойынша жұмыс тобы құрылған болатын арнайы шығармашылық комиссияда жасақталды оның құрамына белгілі заңгерлер мен қоғам қайраткерлері енді осыдан кейін елтаңба ту әнұран жобасын жасауға конкурс жарияланды конкурсқа 600 ден астам адам қатысты әрбіреуі рәміздердің бірнеше үлгісін ұсынды мәселен мемлекеттік ту эскизі бойынша 1200 өтінім түскен соның ішінде суретші шәкен Ниязбековтың нұсқасы бекітілген болатын конкурсқа елтаңбаның 245 жүз 6 сурет жобасымен алпыс кескіндемесі ұсынылды комиссия барлық үлгіні жеті қарап шығып содан сәулетші жандарбек мәлібеков шота Уалихановтың еңбегі үздік деп танылды ол кезде жандарбек мәлібеков елу жастайды. 2018 жылы елтаңба қазақстан жазуы латын графикасымен қазақстан деп берілетін болды рәміздер конкурсында әнұранның 750 нұсқасы да қаралды байқау қорытындысы бойынша қазақ кісірі геймінің музыкалық редакциясын сақтауға шешім қабылдады осылайша мұхан төлебаев евгений брусуловский және латиф хамидидің музыкасы қалды ал үздік мәтінге жарияланған байқауда белгілі ақындар Музафар, әлімбаев қадыр мырзалиев Туманбай, Молдағылиев және жадыра дәрібаева жеңіп шықты халық арасында кеңінен танымал менің қазақстаным патриоттығаны әні алынды ол әнді шәмші қалдаяқов 1956 жылы жүмекен Нәжмеденіфтің сөзіне жазған болатын қазақстанның сол кездегі президенті нұрсұлтан назарбаев мәтінге біршама өзгер сенгізіп, сөйтіп авторлардың қатарына қосыла кетті 2020 жылы президент қасым жомарт тоқаев мемлекеттік рәміздерді пайдалану қағидаларын қайта қарауды тапсырды осыдан туды жеке және заңды тұлғалар ғимаратында соның ішінде балкондарда және салтанатты іс шаралар өткізілетін орындарда ілуге рұқсат берілді бірақ ол ұлттық стандартқа сай болуы қажет туды қараңғы уақытта жарық құралдарын қолданбай пайдалануға мүмкіндік бар биыл жастар арасында танымал әншілердің концертінде болған келеңсіз жағдайдан кейін тоқаев туды пайдалану ережелерін қайта қарауға тапсырма берді мемлекеттік туды қандай жағдайда қолдануға тыйым салынған адамға немесе затқа құрмет белгісі ретінде туды төмендетуге апат сигналын беруді қоспағанда оны кантонмен төмен қоюға туды орналастырған аумақта заттарға тигізетіндей етіп орнатуға туды бағанын көлденеңінен көтеру ту әрдайым бұрышта болу керек туды орналастырған кезде оның зақымдануына немесе кірлеуіне туға бірдеңе жазу және сурет салуға тумен бір нәрсені орауға төсек орын және драпировка ретінде пайдалануға оның бейнесін бір рет пайдаланатын майлықтарға қораптарға және басқа да заттарға басып шығаруға қатаң түрде тыйым салынған ал құрметті достар егемен еліміздің рәміздері туралы өздеріңіздің тест сұрақтарымен сынап көріңіздер үш сұрақ қоямын ендеше бастаймыз бірінші сұрақ әнұран конкурсына неше адам қатысты а 700, б 600, в 800. екінші сұрақ тудың авторы кем? а жандарбек мәлібеков б шотаман уалиханов в шәкен ниязбеков үшінші сұрақ әнұран конкурсына неше нұсқа келіп түскен а 750, б 850, в 950. ал құрметті достар дұрыс жауабы міне кім неше сұраққа дұрыс жауап берді комментарий бөліне жазып кетіңіздер ал мен сіздермен қоштасамы ұнаса лайк басыңыздар қазақша контентті қолдап жүрейік тарих ағай